нені суға піскен перловкасы мен қарасы. Тамақ мәселесі де? Иә. Тамақ мәселесі. Тамақты кіргізбей ма? Тамақты кіргізбейдір. Өзінің бай беретін тамақ. Іштен беретін тамақ тек қана перловка мен қайнаған су деп. Болды. Тамақ мәселесі. Сосын суға піскен перловкасы. Үшінші мәселе. Үшінші мәселе. Вот 380. Сосын пытка кешке сразу 13 күні СИЗО-ға алып келген күні 13 күні 13 күні 13 01 ай қаңтар 2022 жылы бірден алып келгенде сразу екі бұтының арасына дубинкамен соққан. Қазір айтып отыр, жаны қысылғаннан айтып отыр. Айқайлап оны Пытка сүйден келдірген айтып отырсыз бойынша барлығы бойынша допрос алынды, жауапты. Ол кезде айтылған жоқ ондай мәселе. Енді айтылып отыр. Ол бойынша, иә, ол бойынша қосымша жауаптаймыз. Қосымша жауаптау. Именно мына СИЗО келгеннен кейін пытка соққан деген мәселе. Осы күнге шейін айтылған жоқ. Әлі, ана өзі көрдіңіз бе? Иә, жақсы түсінікті. Қанды не істеп шығарды? Қолдарын. Так, одан кейін келесі мәселе. Өз-өздеріне, өзінің өмірлеріне қауіп төніп тұр қазіргі күнде. Енді келесі мәселе, неге үй қамаққа жартысын шығарып, жартысын шығармасын деп отырсыз? Міне, мәселе бойынша айтайық. Қазір уақытта іс бізде мына тергеліп жатыр ғой. Сонда біздер дейтін екінші айға созылу туралы мәселе. Екінші айдан үшінші айға қазір. Сот неге без адвокат болады? Қазір енді кезек мезгіл жауап берейін. Үшінші айға созылғанда біз барлығын ешқандай бұлтартпау шарасын өзгертусіз сотқа солай жібердік. Оны сот өздері солай шешім қабылдап, мана сіздер айтып отырсыздар, мана мен сіздің видео обращениелеріңізді көрген, неге жартысын шығарады, неге жартысын шығармайды деп. Ол мәселені сот шешіп отыр. Біз емес. Біз бәрін. Неге конституционные права нарушают? Біз адвоката проводим. Тыңдаңыздар. Мен сіздерге айтып отырмын. Барлығын түгелімен біздің қалай болды, оған дейін қамақта болғандардың бәрін солай біз қарататын, солай қамақпен жібердік. Ал үй қамаққа ауыстыру мәселесі олар өздері шешіп отыр. 9-шы Наурыз бүгінгі күн, қазір біз ÖSB 157 де бір мекемесі сезон алдында тұр. Мен аты жөнім Махамбет Валия, ұлым Шамуратов Иманғалидің өткенде бейбіт шеруге қатысқан туралы 2 ай тергеу берілді ғой, 2 айдан астық біздер. Енді үй қамаққа шығару мәселесіне балам аштық жариялап отыр. Үй қамаққа шығару мәселесі. Осы 25 баладан ұсталған бейбіт шеруге 25 баланы ұсталғаны 4-ші бостандыққа шықты. Енді балам қазір таңды 9-дан бері жүрмін осы жерде. Мен көзімше көргенім олар дейтін осы сезон ішінде бана 4-ші этажда ауыздарын тігіп тастаған, тамақ ішпейміз деп, сосын өздерінің қолдарын кесіп атыр. Өз өздеріне қол жұмсап отырғанын көрдім осы жерден. Да, осы уақытқа шейін мысалы Динамодан алып келген пытка психологический ауырып келді ғой. Енді қазір осы сезон ішінде де пытка болатыны ол өздері айтып отыр. Сезон ішінде ешқандай антисанитариялық заттары жоқ, жаңағы хлор бермейді, іші дейтін тышқан дейді, құмырсқа толып тұр дейді, адам баласы сыр істейді. Мына сезонның ішінде ешқандай талаптарға сәйкес іс жүргізіліп отырған жоқ. Ұрады, соғады, ол да бар мынаның ішінде. Ана Динамодан құтылдық па десек, енді мында келіп таяқ жеп жатыр балдар. Қаңтар күнгі митингі бойынша ұлым осында 357-де бір мекемесінде Атырау қаласының қамақта 2 айға қамауға судья санкция берді. 2 айдан кейінгі продлениеге тергеуші ұсыныс тастаған. Сол ұсыныстың сотына менің адвокатым қатыстырылмай отыр қазіргі кезде. Баламның адвокаты қатыстырылмай отыр. Не үшін екенін біле алмай дал болып қалдық. 7-ші Наурыз күні санкция болып кеткен, тағы да бір айға қамақ ұзартылған. А оны менің адвокатым білмейді. Не себепті? Мен защитникпін. Баламның қоғамдық қорғаушысымын өзім, анасы. Мен де білмеймін. Ешқандай хабар жоқ. Бізге хабар берілген жоқ. Талабымыз енді мына балдарды үй қамаққа бостандыққа шығарса дейміз біздің талабымыз. Аты жөніңіз? Тапенова Ағира. Тапенова Ағира, Атырау қаласының тұрғыны. Қай қаланың? Атырау облысы, Индер ауданынан. Индер ауданынан. Балаңыздың аты жөні?
İbrahim Fazamat. Қандай бап бойынша айыпталып жатыр? 272 баптың 2-ші тармағы, 380-нің 3-ші тармағы.